Бүгінде ел халқының 20%-ға жуығы жастар. Жалпы орта білім беретін нөмірі 7-ші мектеп алғаш рет жас сарбаз атты сынып ашты. Бұл жаңа жобаның басты мақсаты қазақ жастарының отанға деген сүйіспеншілігін арттыру. Жаңа Қазақстан тірегі айбынды жастар. Бүгінгі ұстаздар қауымының басты парызы – рухани бай, жан-жақты дамыған жеке тұлға даярлау. Ертеңгі болашағымыздың сапалы білім, саналы тәрбие алуы ұстаздарға байланысты. Жас сарбаз жобасының жұмысы оқушылар үшін жайғана ойын емес, олардың отанға деген сүйіспеншілігін арттыруды көздейді. Бұл шараға біз ұзақ уақыт дайындалдық, дейді мектеп директоры Мария Урангалиева. Будущее Казахстана. Қазақстанның болашағы бүгінгі мектебіміздің қабырғасында оқитын оқушыларға байланысты. Отанды сүйу, отбасы құндылықтарын құрметтеу сыныбымыздың басты бағыты екенін анық білеміз. Жастардың патриоттық сезімі елдің ұлттық идеологиясына байланысты, дейді мамандар. Оқушылардың бойына рухты қалай дарытамыз деген сұраққа қалалық қорғаныс істер жөніндегі басқарма бөлімінің басшысы жауап берді. Жас сөздің патриоттық тарағыда енді ол үлкен ауқымда шара ғой. Тек қана мектеп қабырғасы емес, ол ата-анамыздың үйдегі тәрбиеден, тал бесіктен басталады дейді. Сол тал бесіктен бастап бәріміз тәрбиелеп, осы сіз болып, біз болып, осы егемен еліміздің тәуелсіздігін мақта ұстау бағытында көптеген шаралар атқаруымыз керек деп ойлаймын. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы.